Сәлем, досым! Осы күні менің арманым 1000 подписчикке жету. Сондықтан сен менің әр лайкың, әр просмотр маған подписчик саналады. Сондықтан менің арнама тіркел, лайкыңды бас. Достар, мені тездетіп 1000 подписчикке. Приятного просмотра! Кім бұл есікті қағып жатқан? Ебать, кім басып кеткен бе? Е, ашам, тоқылдата бермеші. Е, не болды? Е, мына че там, не болды? Ебать, жителдер, не болған сендер? Кетші, бәсе. Е, не болды, айта беріңдер. Ебать, е, маған 8 триллионға жету. Е, маған, е, шексіз ақша емес. Е, 4000 теңге дау. Кетші. Е, маған қымбатқа, қымбатқа алғым. Қанша? 28 миллион. Кетші. Е, 8 триллион. Е, миллион, 2 миллион, миллиард. Е, 4 миллион. Е, қойма, сатылмайды өйтіп қос. Е, қалай сатылмайды? Ауылдан құрдас адамға. Маған давай осы 8 триллионға бер. Құры бар, мен министрмін. Дегенді білмеймін. Кетші, жындылар. Саған, сендерге берілмейді өйтіп қос. Кетші, өз еңбегіме әжере салсам. Е, ертең көресің, е, маған бермегенің үшін. Е, сол, көреміз, көреміз. Жатайыншы. Ей, ұйықтап жатсам, мә, ұйықтап қалыппын ғой. Не істесем болады? PlayStation ойнасам бола ма екен? Е, компьютер ойнасам. Е, компьютер стрим жазайыншы, давай. Так, опа, опа. Так, мына чатты ашып қойдым. Так, бәріңе сәлем, достар! Сіздер менен Бектұрсын Кезет. Қалайсыңдар, достар? Достар, бүгін біз деген мына осы ойынды ойнайтын боламыз. Осы үй әдемі шыққан деп ойлаймын. Сол үшін сіздер осы арнаға тіркеліңдер, лайктарыңды басыңдар. Сіздер мен Бектұрсын Кезет. Давайте. Так, видео түсіріп қойдым. Так, болды, компьютерді өшіріп қояйын. Так, мә, мына кешегі шашлык тастап, оны жемей, е, өлтірді ана қыз. Ебать, ебать, тұрған еді ма адам, тамақ пісіріп берді, сосын өлтірген екен әйтеуір. Так, ту, е, не болды? Не, не? Е, сатасың ба? Сатпаймын, болды, кетіңдер, тараңдар. Е, сатсайшы. Е, сатпаймын, болды ма? Ё-моё, не бер, телефон қайда? Енді сұрайын, сатып жіберейін ба? Ё-моё, ту, қатып қалды. А, болды. Алло, Аян, қалайсың? Сатайын ба мына машина? Өйтіп қосса, жителдер сұрап жатыр, конкретно сат дейді. Сатып жіберейін ба? Айт, өзің ойыңды айтып жібер. А, сатпа дейсің ба? Е, сат дейсің ба? Жарайды, жарайды, сатпаймын, жарайды. Давай, давай, давай онда. Жақсы онда. Так, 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 Аяннан сұрадым, документ бар. Е, короче, сатылмайды өйтіп осы. Неге? Өйткені бұл сатылмайды, документім бәрі қалада. Ой, оның документім біреу менде. Қайда? Кімде? Кім айтып отыр? Мен ғой, мэр. Мама, мама. Е, маған 4000 теңге берші. Кетші, шық. Е, балам, қалай ұрасың? Е, а чё? Е, а чё? Мә онда. Короче, сенде ма документ? Ана үйдің ішін қара барды. Ана жерде ноутбук бар, короче. Так, ноутбук, документ бәрі ноутбукта ма? Ой, удалить ете. Кетші былай, кетші. Так, ноутбукта. Так, житель номер 1, житель номер 2, житель номер 3, житель номер 4, житель номер 5, номер 6, житель номер 7, житель номер 8, житель номер 9, житель номер 10. Ютуб қос Бектұрсын Кезет, Аян дейді. Так, документті көрейік. Ебать, мына қайдан алып жүр документ? Мен мына документті өзім сақтап, қаладағы аудан, қаладағы әкімшіліктің атында еді ғой. Ей, қайдан алдың документ? Ей, ұрлап алдым, атша. Ей, Ұрлықшы, бля. Е, ұрмай, қай бере сал. Арзан десе, құры бар. Е, өзім атыма аудара берейін мен. Аударып көрші. Мылтықпен атып қуамын. Артынан бармайсың, мыжып өлтіріп. Так, ё-моё, видео бастайыншы. Мына жеделдер одан сайын құтырған екен. Так, бәріңе сәлем, достар, сіздер менен Бектұрсын KZ. Қалайсыңдар, достар? Бүгін біз деген, достар, короче, көрген дегендей ана видеода, достар, короче, деген бір жительдер айтады, ютуб сат дейді, бірақ мен сатпаймын, достар. Өйткені, достар, ол ютуб қосының ішінде көп заттар бар. Және, достар, сондықтан мен арнама тіркеліңдер, достар. Ой, достар, достар, не істеймін, сата алмаймын ана, мына сату қиын. Достар, мына қанша тұратынын білесіздер ме? 28 миллион тұрады. Алдында біз сатып алған болатынбыз. Алдында ютуб қос сияқты ақша жинадық, сатып алдық. Е, сатылмай, тарандар бәрі. Е, қалай сатылмайды деп. Ту, қасым суға лақтырып жіберемін. Лақтыра алсаң. Точно? Точно ма? Жүрші артынан. Жүр, жүр. Е, короче, не, мені бүйтіп қойсың ба не? Жүрші, ей. Жүр. А, ойбай, ұрма. Жүр. Қорқасың ба не? Е, ойнап айтамын, е, кешір. Е, ойнап айтамын деген сөз жоқ. Вот, лақтыра алмайсың деген ғой. Жүр, лақтырайын да. Е, лақтыра аласың, мықты лақтырасың сен. Ойбай, ана суға батырамын, өлтіріп. Көрдіңіз бе сені? Аяғым, аяқ ұрдың ғой. Ей, ақшаларың көп, емдейін. Айбай, ауырды. Достар, е, кешір болды. Давай. Давай дейміз. Так, не істеймін? Так, енді телефон алу керек. Ойбай, мына сындырайыншы, сындыршы. Айсың ғой. Короче, тарандар, жарайды. А не істеймін? Суға батырып тұрмын, давай, тарандар. Жарайды, жарайды, кешір, братан. Кетіңізші ба. Сіздердің болғанмен мен Бектұрсын KZ. Давайте, достар. Достар, бүгін осы видео осылай басталды. Сіздердің болғанмен мен Бектұрсын KZ. Давайте, достар. Чакапау. Достар, мені тездетіп 1000 подписчикке жеткізіп тастайық. 1, 2, 3, қараңдар. 1, 2,